Сәлем, достар, сіздермен бірге Жайсан және де мен арадан шықтым. Уф, бағана ғана кеме сынып қалды, енді зомбилармен бірге кездесейін деп жатырмын мен. Тоқтат, видео қатпай тұр осы кезде. Сәлем, сәлем, сәлем! Кеп тұр зомби, оған тиіспе. Ай, мына зомбилер сені жеп кетсін. А мен үйде отыра тұрайын, иә? Мен ұйықтаймын. Жоқ, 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 достар, мен бүкіл өлтіріп аламын, сосын видеоны қосамын. Таң атты мен зомбилерді өлтіремін дегенше, а мен үйде отырмын. Күйіп кетті аналар. Ал, ал, сәлем, ал. Сәлем. Ал, не, мә, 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 керек болса. Ал, сен қайдан келдің, ей? Мен адасып кеттім. А, иә, сен ана самолеттен құлаған баласың ба? А, кешегі ма? Иә. Иә, алдында құлап түстім мен самолеттен. Ал, сен бұл ауылға келдің ба? Енді бұл жақта тұрасың ба? Иә, тұрғым келеді. Үйім жоқ менің. Былайынша, бүгінгі серияда дым істегім келмейді, сондықтан үй салайын саған, иә ма? Иә. Өзім. Ура! Саламыз үйді. Ал, достар, мен керек заттарын бүкілін істеймін. Ал, кеттік. Өлтіріп тастайын ба сені? Уф, жасап болдым міне енді. А, рахмет. Сен болам дегенше, мен не, зомбидің етін ба Е, жеп болмайды ғой оны жеуге. отырмын. Жарайды, онда сен үйге дейін бар, ал мен өзімнің үйімде ұйықтай тұрамын, иә? Иә, рахмет. О, ал, сенің үйің дайын. Енді мен саған өзімнің ішімдегі бүкіл заттарын лақтыра саламын саған. Бір топорды саған лақтырамын, қалған бәрін. Ақыры сен менімен бірге болдың ғой ана неде. Ей, қылыш маған керек емес. Балта бол. Е, балта болса да. Вот, Иә. мынау сенің үйің. Үйінде тұра сал. Аналар келмей тұрғанда ұйықтай салайын, не саған? А сен ұйықтамай ақ қой. Е, тұрма. Е, Азанға дейін отырдым да, ақыры. Аналар келіп кеткен шығар. Шаршап кеттім ғой мен. А мен өзім үйіме барайын. Иә, пока. Мен ұйықтап алайын. Достар, тұра тұрыңдар, мен оған бір сөз айтып жіберейін. Ай. Сен ұрып жатыр. Ай, ұрып жатыр мені. Ай, бағана мен миым ұрды. Сенің үйің күшті болып шықты. Иә, рахмет саған. Сол үшін сен видеоңа лайк басамын. Давай. Ал, давай. Тағы не? Нені ұмытып кеттің? Подписаться. Достар, Мадидің айтқанын істеңдер, ол өте мықты бала. Мә, керек болса, мә, керек болса, мә, керек болса, мә, керек болса. Ал, же, тағы да өлтіріп кетемін. Мә, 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 мә. Пока, өлтіріп. Ахахаха. Е, топас, өтіп кеттік. Сонымен, достар, бүгінгі видеомыз аяқталды. Лайк басып кетіңдер, ана өлтіріп тастадым. Бүгінгі Е, дос.